Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Анар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді самсаның рецептісімен бөлісетін боламын. Қамыры жұп-жұмсақ болып шығады. Самсаның толық құрамын төменде описанияға қалдырып өттім. Жасалу жолын видеодан көре аласыздар. Қамырын дайындауға кірісейік. Ол үшін бізге ұн қажет болады. Електен өткізілген сап-салқын сары май, менде осындай жайлау 72%, бір жұмыртқа және 2 жұмыртқаның сарысы қажет болады. Тұз қажет. Қаймақ 20% майлығы мен үккіш және сап-салқын су қажет болады. Ең бірінші қаймағымызды, жұмыртқамызды, тұзымызды қосып және сап-салқын суымызды қосып, жақсылап венчикпен араластырып аламыз. Одан кейін осылай шұңқыр жасап, сап-салқын морозильниктен шыққан сары майды үккіштен өткізіп, осылай ұнмен бірге араластыра отырып, қолымызбен араластыра отырып, осындай песочный крошка жасаймыз. Одан кейін қолдың көмегіне жүгініп, осылай қолымызбен жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін жаңағы сұйық массамызды құямыз, үстіне құйып, тағы да жақсылап қолмен араластырып аламыз. Артық ұн қоспаймыз. Жақсылап бірігеді, сізде эластичный қамыр шығады. Осы қамырымызды пакетке салып, холодильникке жарты сағатқа тындырамыз. Салмасын дайындауға кірісеміз. Ол үшін фаршымызды, уақтап тұралған жуамызды, тұзымызды және дәмдеуішімізді қосамыз. Дәмдеуішті өз қалауыңызбен салсаңыз да болады. Жақсылап қолдың көмегімен араластырамыз. Қамырымыздың ортасына жағуға сары майды ерітіп, суытып қоямыз. Тоңазытқыштан қамырымызды алып, пакеттен шығарып, жайлап қамыр жаюға кірісеміз. Осылай ұн сеуіп, дәл видеодағыдай қамырымызды илейтін боламыз. Тура еттің қамырын жайғандай етіп жайып, сізде жұп-жұқа қамыр шығу қажет. Өте жеңіл жайылады қамырымыз. 2-3 минуттың ішінде жайып шығасыз. Одан кейін жаны суып тұрған сары майымызды кисточканың көмегімен осы қамырдың бетіне жағатын боламыз. Мінекей дәл видеодағыдай осылай жағып шығатын боласыз. Жақсылап барлық жеріне жететіндей етіп жағып шығыңыз. Майымызды жақсылап жағып болған соң, қамырымыздың үстіне сәл ұн себеміз. Ұн сеуіп болғаннан кейін осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай етіп, рулет қылып орап шығамыз. Осылай жақсылап орағаннан кейін осылай дөңгелетеміз. Одан кейін пакетке салып, тоңазытқышқа тыңдыруға жібереміз. Сол уақытта майы жаңа қамырына жақсылап сіңетін болады. 30 минут уақыт өткеннен кейін қамырымызды қайтадан шығарып, енді самсаларымызды дайындауға кірісетін боламыз. Осындай тең бөліктерге бөліп аламыз. Менде 30 дана шықты самсаның, 2 противень шықты. Орташа көлемде жасаған болатынмын мен. Осылай пышақтың көмегімен бөліп аламыз. Содан кейін сәл ұн сеуіп, үстінен басып, самса осылай тестінің үстінен басып, сәл ұнға ұнатып, осылай дайындай береміз. Құрметті көрермендерім, егер сіздерге каналым ұнап жатырса, видео ұнап жатырса, міндетті түрде тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Самсаның түйілу жолын көрсететін боламын.
дөңгелектеп осылай жұқалап жайып аласыздар. Одан кейін жаңа салмамызды салып, мен ең қарапайым түрі самсаның үшбұрыштап түйген болатынмын. Өте қарапайым. Осылай салып түйіп аламыз. Егер де сіз дәл мен көрсетілген мөлшерде барлық заттарды сол мөлшерде салсаңыздар, сізде ешқандай да артық салмасы да қалмайды, тестіңіз де қалмайды, барлығы тура шығатын болады. Мінекей осылай түйіп, одан кейін бетіне жағуға мен бір жұмыртқаны қолдандым. Жұмыртқаны жақсылап вилканың көмегімен араластырып алдым. Сосын мінекей кисточкамен жағып жатырмын. Одан кейін бетіне кунжут септім. Сіз өз қалауыңызда макс сепсеңіз де болады, я болмаса қара кунжутты да сепсеңіз болады. Алдын ала қыздырылған пеште самсаларымызды пісіреміз. Мінекей біздің самсаларымыз пісіріліп жатыр пеште. Көтеріліп, өте әдемі болып піседі томпиып. Самсаларымыз дайын болды. Дәмі өте керемет. Міндетті түрде жанұяңызға дайындап көріңіз осы рецепт бойынша. Видеомды соңына дейін көргеніңізге рахмет. Ас болсын баршаңызға.